Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін осындай оңай әрі тойымды дәмді салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Алда талай қызықты рецепттер болады, сол үшін каналымызға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Бізге салатқа қажетті заттардың барлығын ұзынша қып турап шығамыз, немесе өз қалауларыңыз бойынша кубик қып турасаңыздар да болады. Барлығын осындай радуы түрінде әр түсін араластыра отырып саламыз тарелкаға. Жұмыртқаның сарысын алып тастаймыз, тек ағын пайдаланамыз. Барлығымен бір тарелкаға жасағандықтан қиярдың жартысы және қызанақтың да жартысы ғана пайдаланылды. Сіздер әр тарелкаға жасайтын болсаңыздар, мөлшерін 2 есе көбейтесіздер. Қызанақтың ортасындағы сулысын алып тастаймыз, тек етті жерін пайдаланамыз. Сулы жері қосылса, салатымызға су шығып кетеді. Бұл салатқа колбасный сырды пайдаландым. Егер де сметанный сыр болса, соны да пайдалансаңыздар болады, өте дәмді шығады. Үстелімізде әдемі көріну үшін осылай салафанға майонезін салып, ұшын кесіп, салаттың бетін әдемілейміз. Ең соңында 2 шай қасық майонезімізді саламыз. Мінекей салатымыз дайын. Сіздермен болған Альмира, ас болсын!